Достар, сіздер біздің осы қандай видео Әне. Достар, естідіңіз ба? Мысық қой да. Иттер, иттер. Достар, естіп ма? Міне. Шакал ғой. Ұлып жатыр. Шакал ғой. Шакал. Иба. Иба, достар. Енді сол үшін лайк басып кетіңіздер енді. Лайк үшін енді өміріміз қиын бармыз дейсің. Енді достар, мына ё-моё. Жетпеген өсет енді. Қазір келетін боламыз, достар. Ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге мен Орынбай Руслан. Және Балтабеков Тархан. Достар, қазір бізде влог болады, достар. Көріп отырғандай. Влог, достар, қазір бізде түн ішінде, айтшы. Түн ішінде сәкіде, яғни тапшан дейді кейбір жерлерде, сонда жатып. Масахана типа. Масахана құрып алып енді. Соны жатырмыз, достар. Лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер, достар. Бұл біздің екінші влогымыз, екінші влог, достар. Міне даланы көрсетіп жіберейік қазір. Міне, достар, түнгі сағат неше болды? Сағат деген 11-ден 17 кетті, достар. Бүгін біздер таңымен жаңа ашып жүр. Жаңа ашып көрсетіп жүр. Міне, достар, жұлдызды көріп тұрсыздар ма? Жұлдыз, аспан, бұлт, бұлттар да қарашты. Сондай да түн болса да. Бұлт тұр екен. Солай, достар, міне көргендей. Исатай, бұл Исатай ауылы. Атырау облысы, Исатай ауданы, Исатай селосы. Достар, қазір бізде осы влог. Біздер, достар, 6-ға, таңғы 6-ға дейін отыратын боламыз. Да? Бұйырса. Нені закат көретін боламыз. Біздің ауылдың қандай, неше сағат? Ол дейтін 5:30-дарда ма? Ең негізі бар ғой, таң 4-терде ма не істейді? Закат. Сол сияқты. 4-ке дейін жатамыз да? Әлде ұйықтаймыз ба? Жоқ, біз 3-ке будильникті қойып қойып жататын боламыз, достар. Ұйықтап қалып жатса егер, ұйықтап қалып жатсақ 3-те тұрамыз. Ұйықтамаймыз әлде. Ұйықтамаймыз ғой? Білмеймін, әйтеуір ұйықтаймыз ба, ұйқымыз келсе ұйықтаймыз, достар, бірақ бір түнді осы ненің сәкінің үстінде өткізетін боламыз, достар. Лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер. Коммент қалдырыңыздар, достар. Солай, достар. Енді біз влогтарды көріп тұруға болады. Бұл Дархан екеуміз влогтарды шығарып тұрамыз енді. Ол уақыт болады. Мә, не дауыс шығып жатыр? Типа бірдеңе хлопушка ма? Әлде қораның ба дауыстары шығып жатыр әйтеуір, достар. Қораның есігі. Қораның дауысы бар өзінің. Солай, достар. Солай, достар, қазір бізде түн болып кетті. Ёш. Сағат 11-ден кетті уже. Енді астана уақытымен 12 болды, достар. Достар, және Troll Gamer, Русик KZ арналарына тіркеліп кетіңіздер. Описаниеда, достар. Ссылка в описании. Солай, достар. Достар, енді сағат біздер влог түсіріп отыра береміз біздер. Бірақ енді отыра берген енді бұл сағатқа болады. Бітші толайықшы. Енді істейміз енді, достар. Айналада малдар жүр, қорқынышты, достар. Айнала өте қорқынышты. Енді. Солай, достар. Мынаны білесіздер ма, достар? Осында біреу суреттеді, білмеймін. Сол бассаңыздар бар ғой, күшті. Тегін лайк қой, достар, не деген. Құдайға шүкір, тегін лайк. Әйтеуір бірдеңе болсын тегін. Бір зат болсын, соқтан лайк басып кетіңіздер. Бүгін нешесі? 25-і 26-сына қараған түн. 23-і, сағат 23:20 деген. Енді, достар, енді Русик KZ арнасында Let's Play, блог, пранктар болады. Пранк бұрын болды, қазір болмайды. Let's Play көбіне енді влогты. Орман, рафт, жоқ, The Forest. The Forest ойнайтын боламыз, достар. The Forest, Minecraft, Bedwars, Skywars, прятка дейтіндер, мини игры көргілеріңіз келсе, және де Forest, сосын мен дейтін Warface, Counter Strike типі сондайлардан көргіңіз келсе, ол біздің каналға тіркеліп кетіңіз, достар. Менің каналыма. Русик KZ. Ал егер Clash of Clans, LP, Let's Play, Minecraft'тан тағы көргілеріңіз келсе, онда Troll Gamer, ол да описаниеда болады, соған тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Солай, достар. Иә. Және де көп адамның, көп көрермендердің сүйіктісіне айналған ойын, яғни Clash of Clans дейтін ойын түсіретін боламыз, достар. Ратша 8, осы жақында өткізген болатынбыз достар. Енді сіз біз болып Мұратша 12-ге дейін көтеретін боламыз. Егер де Алла Тағала бұйырып атса, сондай бұйырса енді сондай Мұратша 12-ге дейін жету біздің арманымыз болып қалды. Енді Мұратша 12 фулға дейін жеткізсек, енді сіздерге риза болар едім достар. Сіздер тек қолдап отырыңыздар. Лайк басып каналға тіркеліп кетіңіздер достар. Солай достар. Міне даланы көрсетіп жіберейін қазір, дұрыстап. Дұрыстап көрсетіп жіберейін. Аяқ ай тұр, көрсетіп жіберші. Бетка достар. Тоқтатып тасташы. Бүйтіп көрсетейін. Көрінсе егер де көріне ме? Міне дала қап-қараңғы, көрдіңіздер ғой достар. Әне достар, әне ай. Көріне ме? Мына жерден көрінбейді да. Күзетін ашайық. Достар көріне ме? Ал көрініп тұр. Ай өте керемет достар. Ай көрініп тұр. Қасына бұлттар тұр. Бізде закат болуы мүмкін. Ол дейтін біздер ұйықтап қалмасақ, ұйықтаймыз достар, бірақ будильникке оянбасақ. Будильникке қоятын боламыз достар. Солай достар, енді видеоны жалғастырып көре бересіздер достар. Сіздерге жылдам болғанмен бізге енді неше сағат, талай көп сағат болып кетеді ол. Солай достар, біздер қазір ұйықтайтын боламыз. Ұйқымыз келіп тұрған жоқ енді. Біздер қазір мен дейтін ұйқым келіп тұрған, мен дейтін неше бір екілерде ұйықтаймын, ұйқым келеді. Сондай уақыттарда ұйықтайтын едім өзім. Солай достар, смело лайк басып каналға жазылып кетіңіздер. Пиздец дейсің. Жағымды комментарийіңізді қалдырып кетіңіз достар. Мықты, мықты, мықты. Солай достар, менің және де менің ВК-м, Инстаграм описаниеде болады достар. Солай достар. Ал сау достар, сау демей қояйын. Енді қазір видеомызды тоқтатып тұрамыз. Енді закатты көрсек енді. Закатты көрсететін боламыз достар сіздерге. Егер оянып жатсақ, ал егер ояна алмай қалсақ, тіркеліп кетіңіздер достар. Ояна алмай қалсақ, онда не істейтін боламыз достар? Сол видеоны қош айтысып, видеоны тоқтататын боламыз. Ал достар, ұйқыдан тұрдық. Енді бағана закатты қазір фотосын түсіріп алған болатынбыз, видеосын түсірген жоқпыз біз. Өйткені зарядка бітіп қалды. Зарядка аз қалды, сосын далада жатқан соң түсіре алмадық достар. Тек фотоға түсіріп алдық, барынша көрсететін боламыз енді. Сау болыңыздар достар. Сіздермен болған мен Руслан және де Дархан. Сау болыңыздар. Енді біздің видео күнделікті шығып тұрмайды, енді былай шығады достар, сондықтан лайк басып каналға жазылып тіркеліп кетіңіздер достар. Галочканы басып кетіңіздер. Давай. Давай.